Армысыздар, бас ақпараттық арнаның тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар, студиядан Нөрбек Жәлел. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев кәсіпқой боксшы Қанат Исламды қабылдады. Кездесу барысында еліміздегі кәсіпқой боксты және балалар мен жасөспірімдер спортын, соның ішінде ауылдық жерлерде бокс үйірмелерін дамыту мәселелері талқыланды. Орта салмақтағы WBO интерконтинентал белбеуінің егері Қанат Ислам Қасым-Жомарт Тоқаевқа еліміздің спортшыларына қолдау көрсеткен үшін алғыс айтты. Мемлекет басшысы боксшының алдағы өтетін жекпе-жектерде жеңіске жетуіне тілектестігін білдірді. Премьер-министр Асқар Мамин Түркістан облысына жұмыс сапары барысында Арыс қаласындағы зардап шеккен үйлерді, әлеуметтік нысандар мен инженерлік желілерді қалпына келтіру жұмыстарының барысын тексерді. Облыс орталығы Түркістан қаласына ат басын бұрып, шаһардағы құрылыс қарқынын көзбен көрді. Салынып жатқан нысандарды аралап, жұмысты жеделдетуді тапсырды. Қазір Арыс қаласында 1548 жекеменшік тұрғын үйде құрылыс жұмыстары аяқталған. Шаһардағы 7089 жеке тұрғын үй мен 96 көпқабатты үйді қалпына келтіру және жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Арысты қайта қалпына келтіруге еліміздің барлық өңірінен 207 құрылыс компаниясы жұмылдырылып, онда 7073 жұмысшы, 265 арнайы техника тартылған. Қаладағы атқарылып жатқан жұмыстармен танысқан Қазақстан Республикасының премьер-министрі зардап шеккен бизнес нысандарын, көлік және инженерлік инфрақұрылымды қалпына келтіру жұмыстарының қарқынын төмендетпеуді, сондай-ақ денсаулық сақтау және білім беру нысандарын дайындау бойынша кешенді шаралар қабылдауды тапсырды. Қазақстан Республикасының үкімет басшысы Асқар Мамин Арыс қаласының тұрғындарымен кездесу кезінде қаланы қалпына келтіру бойынша жұмыстарға барлық өңірлер, ұлттық компаниялар, еліміздің ірі бизнес өкілдері белсене қатысып жатқандығын атап өтті. Тоқаев келіп, түнде көріп, елмен араласып, сонда айтты, 2-3 күннің ішінде халық осы Арысқа келіп, туған жеріне келеді, осындай болады. Міне сол 28 күні халық келді. Содан бері ұйымдасу жұмыстары, міне облысымыздың әкімі 17 сектор құрып, сол секторларға 14 облыс, 3 қаланың халқы 8400-ден астам үй бар еді, солардың 7000-ден астамы керек ететін тұғын. Құрылыс жұмыстары қазіргі таңда 126 жекеменшік үйде және бір көп қабатты үйде жүргізілуде. 66 әлеуметтік нысанның 68-інде қалпына келтіру шаралары қолға алынған. Ал жаңа құрылыс 4 нысанда жүріп жатыр. Асқар Мамин апат кезінде баспанасы жарамсыз күйге түскен жергілікті тұрғын Рүстембек Қалмахановтың да үйіне барып, жаңадан салынып жатқан баспанасының құрылысын көріп шықты. Жарылыстан кейінгі құдай қаласа үйді соғып беріп жатыр. Қостанай облысына рахмет. Сарыағаш ауданының әкімшілігіне рахмет. Августтың 10-ына құда қаласа бітіріп береміз деп жатыр. Қазір енді өзіміздің інімнің үйінде жатырмыз, құда қаласа осы жерде үйдеміз, жағдайымыз жақсы. Түркістан қаласына жұмыс сапары барысында Қазақстан Республикасы премьер-министрі Асқар Мамин тарихи мәдени орталық аумағына салынып жатқан Ұлы дала елі орталығын, Қожа Ахмет Яссауи музейін салу бойынша жұмыстардың барысын қадағалады. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы үкімет басшысы Ұлы Жібек жолының қолөнершілерінің ұлттық орталық ғимаратын келу орталығын реконструкциялау, Шығыс моншасының облыстық ғылыми әмбебап кітапхана салынуының барысын көрді. Бұдан бөлек әкімшілік, әлеуметтік, мәдени, тарихи мақсатта салынып жатқан нысандарды аралады. Асқар Мамин Түркістандағы тұңғыш президент паркінің абаттандырылуы, облыс орталығының орталық бөлігінің реконструкциялануы және де арбаттың салынуы барысын көрді. Сапар соңында Түркістандағы ескі археологиялық паркінің жобасымен танысты. Айта кетейік, биыл қаладағы әкімшілік іскерлік орталығында 16 нысанның жетеуі пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Нұрбек Байбосын, Самат Нағашбекұлы, хабар 24, Түркістан облысынан. Қазақстан жылдан жылға мемлекет пен қоғам арасындағы қарым-қатынасты жетілдіріп келеді. Президенттің ұлттық қоғамдық сенім кеңесін құру және оның ережесі мен құрамын бекіту туралы жарлыққа қол қою соның дәлелі дейді сарапшылар. Толығырақ тілші материалында. Ұлттық кеңеске қоғамның әр саласынан 41 өкіл енген. Олар кеңестің жұмыс жоспары, оның отырыстарының күн тәртібі мен мәселелерді талқылау тәртібі бойынша ұсыныстар енгізуге құқылы. Сондай-ақ отырыстарда қаралатын мәселелерді қоғамда талқылап түсіндіре алады. Зиялы қауым өкілдерінің айтуынша, ұлттық кеңес маңызды сұхбат алаңына айналуы тиіс. Айтқан сөзінің бәрі іске асып жататын заң шығарушы орган емес қой енді. Кеңесші орган ғой. Кеңесші орган. Соның өзі енді бұлардың еркін сөйлеп, көптеген бұлай қордаланып қалған мәселелерді еркін айтып, айтқанда да тура мемлекет басшысының өзіне айтып,
отыратын орган болғандықтан осыған біз үлкен үміт артып отырмыз. Ұлттық кеңеске президент төрағалық етеді. Төрағаның шешімімен алқалы жиынға жергілікті қоғамдық кеңестердің өкілдері, сондай-ақ өзге де сала өкілдері енгізілуі мүмкін. Әсіресе әйел азаматтармен толықса, дейді сарапшылар. Қазақстанда бизнесте, журналистика саласы мен үкіметтік емес ұйымдарда белсенді әйелдер өте көп. Егер алдағы уақытта кеңестің құрамына аймақтардан да беделді қайраткерлер қосылып жатса, құба-құп. Өйткені олар өздері тұратын өңірдің тыныс-тіршілігін жақсы біледі. Жұмыс жариялы жүреді. Ұлттық кеңестің отырысында қабылданған шешімдер жұртшылыққа бақ арқылы жеткізіліп, интернет желісінде орналастырылады. Ұлан Нарынбек, Валентин Лабанов, Хабар 24, Алматыдан. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің берері мол. Президент пәрменімен құрылған бұл пікір алаңына қатысты сарапшылар осылай дейді. Алайда оның ел өміріне әсерін шын мәнісінде арттыру үшін тың көзқарас қажеттігін айтады. Бұған қоса мемлекеттік бағдарламалардың сапасын синтезіне алуды ұсынуда. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесі елімізде бұрын-соңды болмаған орган емес. 2000 жылдарда осыған ұқсас пікір алаңы құрылып, ел дамуы үшін маңызды мәселелер талқыланды. Енді міне билікпен бұқара бас қосып, келісіп кеңесетін тағы бір кезең туды. Сарапшылар да осы сәтті тағатсыздана күтіп отыр. Себебі қоғамды алаңдатқан көптеген мәселелерге тың көзқарас керек, дейді олар. Бұл бірлесіп жұмыс істеудің жаңа үлгісі. Тараптар бір-бірінің пікіріне құлақ асып, қордаланған мәселелерге назар аудара алады. Бірінші кезекте әлеуметтік сала, оның ішінде әсіресе атаулы әлеуметтік көмек беру жайына ерекше көңіл бөлу керек. Сондықтан кәсіби түрде білікті әрі технологияларды жетік меңгерген азаматтарға зор сенім артып отырмыз. Кеңестің алғашқы отырысы тамыз айының орта шенінде өтуі тиіс. Әзірге күн тәртібі бекітіліп жатыр. Сондықтан қандай мәселелердің бірінші кезекте талқыланатынын дөп басып айту қиын. Десе де қоғам белсендері ең алдымен мемлекеттік бағдарламалардың сапасын синтезіне алу керектігін алға тартып отыр. Үкімет пен парламент қабылданған бағдарламаларды тереңнен талқылау қажет. Ұлттық кеңес мүшелері осы ауқымды жобалардың қаншалықты тиімді жүзеге асып жатқанын қадағалауға міндетті. Яғни түпкілікті мақсат мүддесіне жеткен жетпегенін зерделейді. Менің ойымша кеңес қоғамдағы мәселелерге басқаша қырынан қарау керек. Егер келешекте оның құрамы жаңартылып, толығып отырса, тиімділігі арта түседі. Қалай болғанда да ұлттық кеңес азаматтық қоғамда алға жетелеуі қажет. Пікірлерді бір алаңда тоғыстырып қана қоймай, ортақ келісімге жол ашуы тиіс. Ал келісім болған жерде бірлік пен ынтымақ салтанат құрары сөзсіз. Рауан Мыңбаев, Наурыз Базаров, Ермек Кеншімбек, Хабар 24. Президент құрған ұлттық қоғамдық сенім кеңесі ұлттың үніне айналуы тиіс. Бұл солтүстік қазақстандық Анатолий Рафальскийдің пікірі. Облыстық мәслихаттың депутаты мұны елдегі бүгінгі жағдайды реттеуге бағытталған сәтті қадам деп есептейді. Қазір сан-салаға бағытталып жатқан қаржы уақыт өткен сайын артып келеді, және ол тиісті мақсатқа жұмсалуы тиіс. Ұлттық кеңестің құрамындағылар осыны қадағалайды, және оның үстіне сырт көз сыншы ғой. Сондықтан бұл көптеген мәселелерді шешуге септігін тигізеді деген ойдамын. Отандық жиһаз өнімдеріне сұраныс азайып кетті. Қазақстандық өндірушілер осылай деп қынжылады. Сапасы шетелдікінен кем болмағанымен мекемелер мен алып компаниялар жиһазды да сырттан тасуға құмар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында еліміздегі жиһаз, азық-түлік, тоқыма және құрылыс салаларының қанат жаймай отырғанын сынға алған болатын. Сондай-ақ президент үкіметке осыған дейінгі индустрияландырудың 5 жылдығын саралау қажеттігін тапсырған еді. Толығырақ Айнұр Қуатқызының материалында. Бұл жиһаз фабрикасы отандық нарықта 2014 жылдан бастап жұмыс істейді. 60-қа жуық жұмысшысы бар өндіріс орнының қызметі толығымен автоматтандырылған. Компания басшысы бұл бизнеске шамамен 3 миллион доллар құйғанын айтады. Дайын өнімді еліміздің барлық өңірлеріне жеткізеді. Сапа стандартқа сай болғанымен сұраныс аз болып тұр. Қазіргі күн жұмыста жүріп отыр. Және де тендердің жұмыстары қазір кішкене қиындалып жүріп жатыр. Қазір индустриалды сертификат деген ойлап тапты, оған жүгіретін уақыт керек. Мұнда өнім арнайы Европадан алынған заманауи техникамен жасалады. Сондықтан жиһаз сапасы өзгенікінен артық болмаса кем емес, дейді жұмысшылар. Қол ұстанатын құдіреті уақытта үнемдейміз мысалға. Ал басқа жерде бірінші теңгесе мынау 5 кешке дейін кесе алады. Мынау көбін бәрін станок көрін ұстаймыз, итальянский станок көрін.
Отандық таларға сұраныстар тұру жайы бұрыннан өзекті. Алайда мемлекеттік мекемелердің көбінің шетелдік брендтерге аңсары ауып тұратын көрінеді. Ал өндірушілер тендер жарияланса болды, башылардың орындығының өзі шетелден алынады деп қынжылады. Түркістан қаласына біз барып тендеріне қатысайық десек, бізге отечественный производитель емес, біз шетелден аламыз. Бізге аты бар брендтер керек деп шықты. Сол үшін мемлекет өзіміздің кәсіпкерлер қолдаған дұрыс деп санаймын. Президент үкімет отырысында индустрияландыру бағдарламасына қатысты да сын айтқан болатын. Басты мәселе басталған іс үнемі жеткілікті қаржыландырылмайды. Мәселен, өткен жылы индустрияландыру бағдарламасы 35% ғана қаражатпен қамтылған. На основе объективного анализа необходимо предложить. Мұнда жоспарлау деңгейінің төмен екені көрініп тұр. Қаражат пен қамтамасыз ете алмайтын нәрсені жоспарлаудың қажетіне. Сәйкес жобалар мен бағдарламалардың тиісінше қаржылануын қадағалау керек. Объективті сараптама негізінде мәселені шешудің тиімдірек жолдары ұсынылуы керек. Индустрияландырудың 3-5 жылдығына ауыспай тұрып, бұл менің үкіметке тапсырмам. Барынша байыпты, шыншыл көзбен қараған жөн. Ауадан сарай тұрғызғанды қою керек. Осыған қатысты бұл индустрияландыру картасы шеңберінде 450 миллиард теңгеге жоқ қаржыға 130-ға тарта жобаны іске асыру жоспарланыпты. Тағы жыл соңына дейін 2020-2025 жылдарға арналған индустрияландырудың жаңа бағдарламасы бекітілмек. Отандық өндірушілер жаңа жобадан жаңалық күтеді. Ал елордалық жиһаз фабрикасы да саннан сапаға көшкенді қош көріп отыр. Айнұр Қуатқызы, Өмірбек Ізімов, Хабар 24. Аса ірі көлемдегі сыбайлас жемқорлыққа барған ақтаулық шенеунік Серік Аманғалиевтің ісі бойынша 17 куәгерден жауап алынады. Бұл туралы ашық түрде өтіп жатқан сот отырысында мәлім болды. Бұған дейін құзырлы орган Қылмыстық кодекстің 366 бабы 4 бөлігіне сәйкес қозғалған істі 2 рет талдаған еді. Алайда оларға бақ өкілдері қатыстырылған жоқ. Бүгінгі отырыста айыпталушы сондай-ақ адвокаттар мен куәгерлерді сұхбат беруден бас тартты. Естеріңізге сала кетсек, Серік Аманғалиев соңғы 2 жылда Маңғыстау облысы әкімінің бірінші орынбасары қызметін атқарды. Оған Ақтауда мұз сарайын салуды көздеген инвестордан 115 мың евро пара алды деген айып тағылып отыр. Ал шымкенттік полицейлер жүргізушілерді пара бермеуге үйретуде. Тәртіп сақшылары жол ережелерін бұзған әр азаматқа осында әрекеттің соңы қылмыстық жауапкершілікке әкелетінін ескертуде. Пара беру заңмен жазылады. Бұл сөздерді әр полицей көкейге тоқып жүргізушілерге жеткізу керек. Инспектор осылай жасымаған жағдайда батальон командиріне қатысты шара қолданылады. Шымкент қалалық полиция департамент өкілдерінің хабарлауынша, қызметтік талаптар орындалмаса тәртіп сақшысы жұмыстан шеттетілуі мүмкін. Бұл бастаманы адалдық алаңы жемқорлыққа қарсы жобалық кеңсесі қолдады. Парамен күрестің бұл тәсілі әзірге Шымкентте қолданыста. Биылғы жылы қылмыстың аталмыш түріне қатысты 9 дерек тіркелген. Көлікті тізгіндеген азаматтар заңға қарсы әрекетін жуып шаю үшін полицейге пара бермекші болған. Ал оны алған 2 маман жұмыстан қуылды. Біз жемқорлық деген кезде ол біздің сана сенімімізге кіріп кеткен бір дерт болып табылады. Осы сөздермен, әрекеттермен, осы психология тұрғыда осыны азайту, осыны жауапкершілікті арттыру ретінде осы жобаны біз кіргізіп жатырмыз. Адамдарға сөзбен түсіндіріп, пара бермеу, пара алмау өте заңмен қудаланады деп айтып кетуге осы біздің міндетіміз деп ойлаймын. Шымкенттегі оқу орнының бірінде есірткі притоны табылды. Полиция департаментінің есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру іс-шараларын өткізу барысында қала университеттерінің бірінің спорт залында есірткі затын тұтыну үшін арнайы орын ұйымдастырылғанын анықтады. Аталған жайт бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізілуде. Қазіргі таңда істің мән-жайын анықтау мақсатында іс-шаралар қолға алынған. Аталған жайт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 302 бабымен сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Қазіргі таңда істің мән-жайын анықтауға бағытталған барлық қажетті жедел іздестіру іс-шаралары жүргізілуде. Елімізде есірткі саудасы тыйылмай тұр. Елорданың өзінде жыл басынан бері дәл осы жағдайға қатысты 82 қылмыстық іс қозғалған. Әсіресе есірткінің синтетикалық түрі кеңінен етек жайып барады. Қаскөйлер оның химиялық құрамын өзгертіп,
жауаптан сытылудың небір амалдарын қолға алуда. Бірақ соған қарамастан тәртіп сақшылары көктемде ірі есірткі таратушыларды қолға түсірді. Тергеу барысында олардан мыңнан аса қауіпті дәрі табылған. Ал оның сывайластары Қарағанды мен Алматы қалаларында ұсталды. На сегодняшний день, если мировая практика... Қазір әлемде есірткінің небір түрлері шығып жатыр. Әсіресе химиялық құрамын барынша күрделендіріп тергеушілерді шатастыруға тырысады. Осыған байланысты біз арнайы кесте жасадық. Және ол үнемі жаңадан шыққан есірткі түрлерімен толығып отырады. Соған сәйкес қорықтау операцияларын жоспарлаймыз. Түркістан облысында аптап ыстық басталды. Сынап бағанасының ең жоғары көрсеткіші Арыс қаласында тіркелді. Онда 45 градус нөлден жоғары. Сонда қызылқым шөлейтінде де осындай ыстық температура сақталып тұр. Ыстықтан зорыққан адамдар фонтандар мен өзендерде шомылып жатыр. Жедел жәрдем қызметінің де жұмысы қауырт. Синоптиктер мұндай ыстық алдағы күндерде сақталады деп отыр. Туризмді дамытуда нақты нәтижелер керек. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің алдына осындай міндет қойып отыр. Біздің тілшілер солтүстік Қазақстан облысындағы туристік әлеуеті бар шағын шипажайлардың бірінде болып, ондағы проблемалармен танысып қайтты. Шалқар көлдегі міне осы тарихы тұмған мекен бұл. Жалпы Айыртау ауданында туған Ақан Сері Үкілібай осы Шалқар көлінен шабыт алса керек. Ал Қарасай мен Ағынтай батырлар осы жерде жарасын жазып сауыққан деседі білетіндер. Нұрсұлтан мен Шалқардың ортасы 400 шақырым. Алыс болып көрінгенімен жердің қашықтығы қажытпайды. Демалыс аймағына дейін жаңа жол төселген. Бірақ туристік базаларды жалғайтын жолдардың тозығы жеткен. Здравствуйте. Что-то дорогу убитая там дальше так же, да? Везде одинаково. Моп-мумақан көгілдір-көлдің жағасында етпетінен тәзіліп жатқан туристер санын арттыру үшін мұндағы жерді көріктендіруі керек. Абаттандырылмаған жағажайлар демалыстың шырқын бұзуы мүмкін. Енді бұл жұмыстар келер жылдан мықтап қолға алынбақ. 2018 жылы 3 миллиардтай қаражат бөлінді жолдарды дұрыстауға. 2019 жылы 2,5 миллиард қаражат қарастырылған. Бұдан берді өзіңіз білесіз, Айыртаудандағы осы Ематау Шалқар демалу орталығы 10 топ ең үлкен туристік әуелетке кірді Қазақстан бойынша. Онда үлкен жоспар дайындалып жатыр. 2025 жылға дейін онда 56 іс-шара, соның ішінде 26 миллиард қаражат қарастырылған. Қосымша. Қосымша. Енді барлық осы іс-шаралар егер іске асатын болса, бүкіл жағдайлары жасалады деп білемін. Шалқарға негізінен дертке дауа іздеп рухани күш жинап қайту үшін келеді. Көл суы радикулит, артрит, тер ауруларына шипа болып, адам денсаулығына жағымды әсер етеді. Сондықтан бұл жердің туристік әлеуетін арттыру маңызды дейді мамандар. Солтүстік Қазақстан облысының Жасын Біркенов және Сергей Селищев, хабар 24. Шығыс Қазақстан облысындағы Бұқтырма су қоймасына демалуға келген туристер кейбір жағажайларға бара алмай жүр. Себебі сол маңдағы демалыс нысандарының иелері жағаны биік дуалмен қоршап алған. Алтай аудандық әкімдігінің мәліметі бойынша бүгінге дейін жағаға қоршау тұрғызған 50 жеке нысан анықталды. Ал туристер жағажайға барып суға шомылу үшін ақша төлеуге мәжбүр. Атқарушы билік енді жалпыға ортақ жағажайға заңсыз дуал тұрғызғандарды сот арқылы тәртіпке шақырмақ. А это дорога общего пользования. Почему закрыта? Ну, частная территория. Бұқтырма су қоймасы басып өтіп мемлекеттің қарамағында. Тек кәсіпкерлер мен жеке тұлғаларға жағажайлардың маңына демалыс нысандарын немесе саяжай салуға шектеулі көлемде жер беріледі. Алайда кейбір кәсіпкерлер жалпыға ортақ жағажайды түгел қоршап тастаған. Енді жағажайға баратын туристерден дуалдан өтерде ақы алып отыр. Вот так мы вот добираемся до пляжа в Голубой залив. Қоршаудан өте алмағандар таудасып айналма жолмен жағаға жетеді. Демалысқа келген бір адам тәулігіне аз дегенде 8-10 мың теңге төлейді. Енді жалпыға ортақ жағажайда да ақыл болғанына наразы. Жағажайға жету мүмкін емес. Жан жағы толық қоршаулы. Баламен арба сүйреп тауасып қалай барам. Бір рет қоршаудан өту үшін үлкен адамдарға 1000, ал балалар үшін 500 теңге алады. Сұмдық қой бұл. Қоршаудан Алтай аудандық әкімдігінің қызметкерлері де өте алмай жүр. Жағажай шомылатын орын жалпыға ортақ
ортақ екені су ресурстары туралы заңда анық жазылған. Бірақ ол заңды жеке демалыс нысандарын иелері елеп отырған жоқ. С юридической точки зрения имеется два, получается, смотрите, закон. Су ресурстары туралы екі заң бар. Сол жерде жалпыға ортақ су көздерімен жағаны қоршауға болмайтыны жазылған. Сондықтан кәсіпкерлердің қоғамдық жағажайларды қоршауы да заңсыз. Заңсыз қоршау тұрғызғандарға Алтай ауданының әкімдігі бұған дейін бірнеше рет оны алу жөнінде хабарлама берген, бірақ одан еш нәтиже шықпаған. Енді атқарушы билік жағаны заңсыз қоршағандардың әрекетін сотқа беріп, әкімшілік жауапкершілікке тартпақ. Ал дуал сот шешімімен бұзылатын болады. Одан соң қоғамдық жағажайларды көркейтпек. Вот сейчас, к примеру, соңғы 3 жылда жағадағы жер учаскелеріне түгендеу жүргіздік. Жерді игермегендерден қайта алып жатырмыз. Әуеден фотосуретін түсіріп, әрі аумақтың электрондық құжатын жасап қойдық. Бүгінде Бұқтырманың жағасында үлкендігішілі 549 демалыс нысаны бар. Енді атқарушы билік арнай қаражат бөліп, осы нысандардың әрқайсын интернет порталға енгізбек. Нәтижесінде қанша туристің келгеніне көз жеткізеді. Бұл табысын жасыратын кәсіпкерлерге де тосқауыл болады. Ал интернет порталға жұмсалған қаржы демалыс нысандарының төлеген салық арқылы қайтарылады. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Аслан Төлеп, хабар 24. Республикалық маңызы бар жолдардың бойындағы қызмет көрсету нысандарында дәретхана болмаса, жұмысына тыйым салынуы мүмкін. Автомобиль жолдары туралы заңға осындай өзгеріс енгізу ұсынылған. Заң жобасы қазір талқыланып жатыр. Бұл туралы Қазавтожол ұлттық компаниясының стратегиялық жоспарлау, бизнес дамыту және ақпараттандыру департаментінің директоры Рустам Исаев мәлімдеді. Айтуынша, қазір жол бойындағы сервистік орындарға қойылатын талаптар күшейген. Алайда қолданыстағы құжатта жол бойында дәретханалар қою міндеттелмеген. Соңғы 2 жылда ұлттық стандартқа сәйкес келетін жол бойындағы сервис нысандарының саны 33%-дан 47%-ға өсті. Бүгінде республикалық және халықаралық жолдар бойында 1819 сервис нысаны қызмет етеді. Соның тек 850-інде ғана жабдықталған жайлы дәретхана бар. Ал биыл жыл соңына дейін республикалық маңызы бар Нұр-Сұлтан-Семей тас жолындағы жұмыс толығымен аяқталады. Сонымен қатар, жалпы еліміз бойынша 548 шақырым жол пайдалануға беріледі. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Телефон қосымшасы төңірегіндегі дау ел аралық саяси айыпталарға әкеп соқты. Әлеуметтік желі қолданушылары арасында танымал болған FaceApp Америкада қауіпті деп танылуы мүмкін. Себебі ақш сенаторы мобильді қосымшадан күдіктеніп федералды тергеу бюросынан FaceApp бағдарламасын тексеруді сұраған. Сонымен ел ермегіне айналған қосымшадан қандай қауіп бар? Әріптесім Жансұлу Дүйсенәлі бұл тақырыпты төңірегінде толығырап зерттеп көрді. Жансұлу, сонымен соңғы уақытта мұндай бағдарламалар жетіп артылады. Неге именно осы ақш тарапы дәл осы бағдарламадан қауіптен отыр? Әнуарбек, бұған бірнеше себеп бар. Алдымен FaceApp бағдарламасы біріншіден жеке мәліметтерге рұқсат сұрайды. Екіншіден дәл осы бағдарлама ресейлік компанияға тиесілі жоба екен. Рет-ретімен алдағы шарт тарапты тарқатайын. Инстаграм қолданушылар арасында кеңінен танымал FaceApp қосымшасы ел қауіпсіздігіне қатер төндіруі мүмкін. АКШ сенаторы Чак Шумер осылай дейді. Оның айтуынша миллиондаған америкалықтың жеке мәліметі өзге мақсаттар үшін қолданылуы мүмкін. Осы ретте ол федералды тергеу бюросы мен сауда комиссиясына ресми хат жолдады. Онда жүктелген фотосуреттерді қолданушылардың келісімінсіз пайдалануға мүмкіндік бар айтылған. Бұған қоса бағдарламаны құрастырушылар компанияның ресейлік болуы да америкалық сенаторды қатты алаңдатқан сыңайлы. Мобильді қосымша ұлттық қауіпсіздікке қатер төндіруі мүмкін. Себеп қосымшаны пайдалану үшін қолданушылар жеке суреттері мен өздері туралы деректерге толығымен рұқсат берулері тиіс. Сондықтан федералды тергеу бюросына FaceApp-қа қатысты зерттеу жүргізулерін сұраймын. Қолданушылардың жеке мәліметтері Ресей үкіметі немесе онымен байланысты компаниялардың қолына түсуі қаншалықты мүмкін екенін анықтау қажет. Егер мұндай жағдай мүмкін болса, нақты шара қолданамыз.
Компьютерлік қауіпсіздік саласы мамандары америкалық сенатор асыра сілтеді дегенді айтады. Мұнымен FaceApp құрастырушыларда келіседі. Жоба авторларының пікірінше аталған бағдарлама тек ойын сауық мақсатында ғана жасалған, және ешқандай да тыңшылықпен айналыспайды. Қолданушылардың жеке мәліметтері сатылмайды да, таратылмайды да, дейді қосымша құрастырушысы Ярослав Гончаров. Құрастырушылардың негізгі бөлігі Ресейде болғанына қарамастан, қолданушылардың деректері Ресей үкіметіне берілмейді. Жалпы суреттердің басым бөлігі 48 сағат ішінде серверлерден өшіріледі. Америкалық сенатордың айыптауында негіз бар ма? Киберқауіпсіздік саласы бойынша сарапшылардың айтуынша, FaceApp қосымшасы өзге де бағдарламалар сияқты телефондағы барлық фотосуретке рұқсат сұрайды. Ал қолданушылар келісімі болса, стандартты дайын құжаттың үлгісіне сай жасалған. Демек, бұл қосымшаның өзгелерден түк айырмашылығы жоқ. Сарапшылар бұл шудың ел қауіпсіздігінен гөрі саяси астарда шығарылғанын айтады. Бұл қосымша бірнеше жылдан бері қолданыста. Кейбір адамдар бағдарлама Ресейде ойлап табылғандықтан, Мәскеу жеке мәліметтерді таратуы немесе басқа мақсат үшін қолдануы мүмкін деген шу шығарып отыр. Негізінде бұл соңғы уақытта Ақ үй мен Кремльдің арасындағы қарым-қатынастан соң ойлап табылған алып қашпа әңгіме деп ойлаймын. Десе де компания қосымшаға жүктелген суреттердің басым бөлігі 48 сағаттан соң өшіп қалады деп мәлімдеді. Осы тұста бір сұрақ туындайды. Басым бөлігі деген барлық суреттер емес дегеніме, және 48 сағат ішінде жеке мәліметтермен не істейді? Жалпы бұл телефон қосымшасын 2017 жылы ресейлік компания ойлап тапқан. Онда адамның суреттегі келбетін, жынысы мен жасын өзгертуге болады. Бұған дейін бағдарлама бірнеше мәрте дауға қалып үлгерді. Ұлтын өзгертуге болатын фильтрлер үшін құрастырушыларға нәсілдік кемсітушілік айыбы тағылған еді. Ендігі шу қосымшада пайда болған жаңа қызметтен соң шықты. Бағдарлама қолданушылары әлеметтік желіде өздерін жарыса қартайтып жатыр. Бізде тексеріп көруді жөн санадық, фотоға түсіп бағдарламаға жүктедік. Ізінше көріп тұрғандарыңыздай өз фотоңды жасартып, немесе қартайғандағы келбетіңді көруге болады. Осы үдерісті қызық көрген америкалық қосымша қолданушылары мемлекет басшыларының негізсіз алаңдап отырғанын айтады. FaceApp төңірегінде соншалықты су шығып кеткеніне таңғалып отырым. Менің ойымша барлық қосымшалар, ойындар жеке мәліметтерге рұқсат сұрайды. Сол себепті адамдар қолданушы келісімін оқып алуы тиіс. Соңғы уақытта адамдар осында қосымшаға тәуелді болып алған. Тіпті бір вирус сынды. Менің өзімде түрлі бағдарламаларды қолданамын. Бірақ FaceApp төңірегіндегі шудан соң ойланып қалдым. Жеке мәліметтерім басқа мақсатта қолданылғанын қаламаймын. Осылайша сарапшылар қосымшаның өзге бағдарламадан артықшылығы жоғын айтады. Қолданушылар да FaceApp-ты көңілден шығады деп отыр. Десе де Чак Шумер көтерген шудан соң өзге мемлекеттер де тұрғындарды абай болуға шақыра бастады. Германияның мәліметтерді қорғау өкілі Ульрих Келбер қолданушыларға келісімді мұқият оқу керектігін айтты. Демократтардың дауына қарамастан, бұл жүйе жүктелім жағынан Instagram мен WhatsApp қосымшаларын артта қалдырып отыр. Әнуарбек, әзірге менде бар ақпар осы. Рахмет, бұл қосымшаны менде қолданып көрген, әзірге ешқандай қауіп жоқ сияқты. Мамандар да осылай деп жатыр, әзірге бар ақпар осы. Рахмет, біз әрі қарай жалғастырамыз. Еліміздің ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев діни сенім бостандығын ілгерілету жөніндегі министрліктің конференциясына қатысты. Ауқымды шара ақшытың мемлекеттік хатшысы Майк Помпеоның бастамасымен Вашингтонда екінші рет ұйымдастырылған. Құрама Штаттардың әкімшілік астанасын әлемнің түкпір-түкпірінен мыңнан аса дін басшылары мен белсенділер келіп жетті. Толығырақ тілшіміздің бейне материалында. Діни сенім бостандығын ілгерілету жөніндегі екінші министрлік конференциясына 115 елдің сыртқы істер ведомствосы мен дін өкілі қатысты. Қазақстандық делегацияны ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев бастап барды. Жиында ол арнайы баяндама жасап, бұл бағыттағы еліміздің ұстанымын жеткізді. Айтуынша, Қазақстан қашанда діни ұйымдардың қызметін қолдау және конфессияаралық диалогты нығайту үшін бар жағдайды жасайды. Тәуелсіздікке қол жеткізген сәттен бастап, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев діни сенім бостандығы мен оған құрметпен қарау мәселесін қолға алған еді. Бұл өз кезегінде 18 түрлі дін және діни конфессияны ұстанатын 3700 ұйым арасында
ынтымақты орнатуға сеп болды. Түрлі діннің жолын ұстанатын көбілікті Қазақстанның бірлігі мұғым. Сондықтан ашық диалог үшін тиімді алан құралды. Елордамызда әлемдегі дәстүрлі дін басшыларының 6-шы съезін сәтті өткіздік. Бұл әртүрлі дін көшбасшыларының жаһандық маңызға ие мәселелерді талқылауға мүмкіндік беретін бірегей форматтағы жиын. Жиын кезінде Қазақстанның экстремизм мен терроризмге қарсы күрес бойынша атқарылып жатқан жұмыстар да баяндалды. Оның ішінде Қазақстан азаматтарын Сириядағы әскери қақтығыстар аймағынан елге қайтарып, қоғамда бейімдеу бағдарламасы да тілге тиек етілді. Дәурен Абаев президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың діни сенім бостандығын қамтамасыз етудің негізгі қағидасын берік ұстанатынын жеткізді. Елімізде діни экстремизм мен радикализмге қарсы күрес жоспары жүзеге асырылуда. Өкінішке қарай, біздің де кей азаматтарымыз теріс пиғылды ағымдардың жетегінде кеткен. Былтырдың өзінде Қазақстан шетелдік әріптестерінің көмегімен Сириядан 600 азаматты елге қайтарды. Қазіргі таңда олардың қоғамға бейімделуі бойынша арнайы бағдарламаны жүзеге асырып жатырмыз. Бұл ретте Қазақстан өз тәжірибесімен бөлісуге дайын. Министр Қазақстанның адам құқықтарын қорғау мен діни бостандық бойынша ғаламдық ынтымақтастыққа ашық екенін атап өтті. Шара барысында Дәурен Абаев АҚШ мемлекеттік департаментінің халықаралық діни еркіндік жөніндегі арнайы тапсырмалар бойынша елшісімен және мемлекеттік хатшының демократия, адам құқықтары және еңбек істері жөніндегі көмекшісінің орынбасарымен кездесті. Тараптар конвенциялық келісім, экстремизммен күрес және азаматтық қоғамды дамыту мәселелерін талқылады. Жансулу Дюсенәлі, Ренат Садыров, Хабар 24, АҚШ, Вашингтон. Шағын жарнамалық үзілістен соң жалғастырамыз. Үш жеті тираждық лотереясына қатыс. Ойнау жеңіл, ұту оңай. Лототронда бар болғаны 10 шар. Үш санды тауып 50 мың тенге. Екі санды тауып 5 мың тенге. Тіпті бір санды тауып 30-қа ие бол. Үш жеті лотереясы. Күнделікті жеңіл олжа. 30 түгі 100 тенге. Толық ақпарат sjulduz.kz сайтында. Елімізде цифрлық технологияны дамытуға күш салынып жатыр. Осы күні елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен цифрлық Қазақстан бағдарламасы іске асырылуда. Аталған жобаның 4 негізгі бағыты бар. Біріншісі, ауыл аймақты кең жолақты интернетпен қамтамасыз етіп, еліміздің транзиттік мүмкіндіктерін арттыру. Екіншісі, барлық салада цифрлы технологияны енгізу. Үшіншісі, мемлекеттік органдар жұмысының сапасын арттыру, ал төртіншісі, IT мамандарды даярлау. Цифрлық технологиялар жұмысты жеңілдетіп, уақытты үнемдеуге септеседі. Оның мүмкіндігі шексіз. Осы күні елімізде е-халық ақпараттық жүйесі қолданылып жатыр. Аталған жүйенің артықшылығы неде? Тың жоба нені қамтиды, елге қандай пайдасы бар? Бүгін осы туралы айтамыз, бұл өзекті.
Е-халық ақпараттық жүйесі әлеуметтік саладағы өзекті мәселелерді шешуге бағытталған. Онда барлық ақпарат жинақталады. Қанша адамның жұмысы бар, қаншасы әлеуметтік төлемдер алады, жұмысы жүргені немесе өзін жұмыспен қамтыған адамдар саны қанша, осының бәріне байланысты толық мағлұмат болады. Тың жобаның игілігін әсіресе жұмысы жүрген ауыл тұрғындары көреді. Олар қол жетінді ақпарат жоқ болғандықтан амалдың жоқтығынан жұмыспен қамту орталықтарын жағалауға, тіпті қайта-қайта баруға мәжбір болушы еді. Енді жұмыспен қамту орталықтарына сабылып бармай-ақ, тұрғылықты мекен жайы бойынша жұмысыз ретінде жергілікті әкімдікте тіркелетін болады. Біз цифрлы технологияны қолдану арқылы құрылатын жаңа индустрияларды орындауға тиіспіз. Бұл маңызды кешенді міндет. Елде үшті принтинг, онлайн сауда, мобильді банкинг, цифрлы қызмет көрсету секілді денсаулық сақтау, білім беру ісінде қолданылатын және басқа да перспективалы салаларды дамыту керек. Аталған бағдарлама алдымен Атырау, Ақтөбе, Маңғыстау облыстарында қолданылып еді. Кейін Қатарға Жамбыл, Солтүстік Қазақстан, Шығыс Қазақстан және Түркістан облыстары қосылды. Одан бөлек еліміздегі ең ірі үш қалада жүзеге асырылып жатыр. Бағдарламаның ауқымы да бірте кеңейіп келеді. Айталық, биыл сәуір айында атаулы әлеуметтік көмекке мұқтаж жандар мемлекеттен жәрдемақы алу үшін халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып ұзын сонар кезекке тұрған еді. Кейін министрлік осы ақпараттық жүйені қолданысқа енгізіп тиімділігін көрсетті. Тұрғындардың барлығы бұл жүйені толық меңгеріп кеткен жоқ. Жоба да бірте жетілдіріліп жатыр. Келешекте осы жүйе арқылы кез келген құжатты рәсімдеп қажет мағлұматтарды мобильді қосымша арқылы алатын боламыз. Е-халық ақпараттық жүйесі елді мекендегі нақты халық санын анықтауды, ішкі және сыртқы көші-қон мониторингін жүргізуде, әлеуметтік әлсіз санатқа жататын және жұмыссыз, өзін жұмыспен қамтыған азаматтар есебін жасауды, барлық мемлекеттік ақпараттық жүйелер мәліметін жандандыруды, тұрғындар табысын жаппай қағазға түсіруді қамтамасыз етеді. Көпшіліктің бұл жүйеге байланысты алаңдайтыны мәліметтердің қауіпсіздігіне байланысты. Ақпараттық жүйедегі мәліметтердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жеке каналдар жүйесі жасалатын болады. Әрине, мұның бәрі қаражатқа келіп тіреледі. Облыстық және жергілікті бюджеттен осыған қаржы бөлу жөніндегі жұмыс жүргізілді. Сондықтан жүйедегі ақпараттардың қауіпсіздігіне тұрғындардың алаңдамауына болады. Е-халық жүйесінің негізгі мақсаты, біріншіден, Қазақстандағы әрбір азаматтың әлеуметтік мәртебесін анықтау, екіншіден, жергілікті басқару органдарының мүдделері мен қажеттіліктерін сараптау арқылы атқарушы биліктің жалпы мемлекеттік саясатын жүргізу. Осындай тың мүмкіндіктерге жол ашатын бағдарламаның игілігін ел әлі көреді. Бұл тек уақыттың еншісінде ғана дүние. Бүгінгі айтарымыз осы, өзектіні қарай жүріңіздер. Хабарымыз жалғастырамыз. Бүгін еліміздің мақтанышы және бүкіл әлемге танымал мәнерлеп сырғанаушы Денис Теннің қылмыскерлер қолынан қаза тапқанына тура бір жыл болды. Өзінің қысқа ғұмырында әлем чемпионы және олимпиада жүлдегері болып үлгерген спортшыны қала жұрты мен әріптестер оның ескерткішіне гүл қойып еске алды. Еске сала кетейік, Денис Теннің құрметіне Құрманғазы мен Байсейітов көшелерінің қиылысында 22 маусым күні ескерткіш орнатылған болатын. Ертең Алматы арена мұз айдынында әлемге танымал мәнерлеп сырғанаушылардың қатысуымен Денистің достары атты думанды кеш өтеді. Мәнерлеп сырғанаудан Қазақстанға тұңғыш рет осы олимпиада ойындарына қола медальді иегері болды. Одан кейін өзім куәгер болғам, елбасы өзі марапаттаған кезде сол олимпиада ойындарына келген кезде құрмет орденіне иегері болды. Ол деген үлкен құрмет. Енді бәлтірдіңіз, енді ол алтын әріппен жазып кетті өз атын Қазақстан тарихында. Алматы облысына қарасты нөмірі бірінші балалар үйінің тәрбиеленушісі Бексұлтан Талдыбаев әлем чемпионы атанды. Небәрі 10 жастағы балдырған Мәскеуде джиу-джитсудан өткен әлем чемпионатында топ жарды. Салмағы 35 келіге дейінгі спортшылар арасында Бексұлтанға төтеп берер қарсылас табылмады. Аталған жарыста Бексұлтан 4 рет белдесіп, екеуін уақытынан бұрын, екеуін ұпайымен жеңген. Айта кетейік, жас спортшының джиу-джитсумен айналысқанына жалпы бір жыл болды. Өз сияқты 30-дан аса бала бәрі біздің қолымызда атты әлеуметтік бағдарлама аясында тегін жаттығуға мүмкіндік алған. Бексұлтанның бір жылда жеткен жетістігі жаттықтырушыларды таң қалдырды. Осыған дейін бірнеше халықаралық жарыстарға қатысқан. Өткен жылы Абу-Дабиде өткен әлем чемпионатында жартылай финалға дейін жетіпті.
джиу-джитсу қатыргеніме бір жыл болды. Мен деген күрескенде өте қатты жақсы көрем. Алдағы жоспарым менің одан жақсы чемпион болып Қазақстанның туын желбіретін келедім. Құрметті көрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арна эфирін ары қарай сұхбат бағдарламасы жалғастырады. Армысыздар, құрметті көрермендер, сұхбат бағдарламасының бүгінгі қонағы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы жаппай кәсіпкерлік және микроқаржыландыру департаментінің директоры Оразғалиев Бауыржан. Бауыржан Ерғазыұлы, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы мемлекет басшысы үкіметтің кеңейтілген отырысында кәсіпкерлік мәселесін көтерген болатын, иә? Сізге алғашқы қояр сұрағым, кәсіпкерлік даму деңгейі қалай? Және саладағы соңғы мәліметтермен бөлсеңіз. Жалпы кезгелген жалпы президенттің кезгелген баяндамасында кәсіпкерліктің дамуы жалпы негізгі бір тармақтар болып табылады. Жалпы егерде кәсіпкерліктің дамуына келетін болсақ, бұл жерде бір көрсеткіш қана бар, негізгі көрсеткіш ол жаңа шағын және орта кәсіпкерліктің бизнестің жаңа ішкі жалпы өнімге деген үлес салмағы, ішкі жалпы өнімнің көлеміндегі үлес салмағы. Бұл көрсеткіш бірнеше жыл бұрын тұңғыш президент елбасы межеге қойған, жалпы үкіметке, атамекенге бұл көрсеткішті 50%-ға дейін жеткізу бойынша. Қазіргі таңда бұл көрсеткіш 28% төңірегінде, енді бірер жылда бұл көрсеткіш, енді аралық бір меже бар, 35%-ға дейін жеткізу, әрмен қарай енді 50%-ға дейін жетеді деген сондай бір не бар. Оған біз енді атамекен, даму институттары, мысалы үшін кәсіпкерлікті қолдау ұйымдары үкіметпен бірлесіп барлығымен қоян қолтық жұмыс жасап жатырмыз. Президент отандық бизнеске жан-жақты қолдау керек екенін айтып өтті. Жалпы қазір кәсіпкерлік дамытуға кедергілер бар ма? Енді кедергілер келетін болсақ, жалпы ол ахуал бірнеше нелерден тұрады, енді ахуалға әсер ететін. Мысалы үшін кәсіпкерлікке енді заң актілері әсер етуі мүмкін, мысалы үшін бір енді әкімшілік кедергілер әсер етуі мүмкін. Сол себепті енді біз атамекен 5,5 жыл бұрын құрылған болатын. Бұл жерде негізгі бір мақсат сол кедергілерді жою болады. Сол үшін бізде мысалы үшін атамекенде заңмен бекітілген бірнеше функциялар бар. Оның бірден бір функциясы мынау кәсіпкерге қатысты кез келген заң актілері енді ұлттық деңгейде, облыстық деңгейде, жергілікті деңгейде олар барлығы біздің жаңа атамекен сараптамасы арқылы өтеді. Яғни біздің сарапшылар кез келген заң актісі, мысалы үшін әкімдік, жергілікті әкімдік деңгейіндегі әртүрлі актілерді кәсіпкерлікке оның әсерін ете ме, кері әсерін ете ме, сол критериймен қарап сараптама береді. Мысалы үшін оны толықтыруға жібере алады, оны сараптамадан өткізбей қоюы мүмкін. Сол сияқты бізде атамекен заңмен бекітілген бірнеше сондай бір тетіктері бар. Сіздерге кәсіпкерлер тарапынан шағымдар келіп тұра ма, және де олардың мәселесін қалай шешесіздер? Бізге жыл сайын бізде шағымдар түседі. Енді бізге түскен өтініштерді қарасақ, енді жылына кемінде бір 25-30 мың өтініш түседі. Шынменде бізде мысалы үшін өтініштер әртүрлі әдіспен түседі. Мысалы үшін электронды форматта енді әртүрлі. Қазақстан ол үшін бізде мысалы үшін кері байланыс жақсы дамыған. Бізде 192 аудандық филиал бар. Мысалы үшін облыстық филиал, аудандық филиалдар. Сол себепті бізге енді барлық өтініштер түседі. Енді өтініштерді қазір өтініштердің сапасына қарайтын болсақ, егер де мысалы үшін 4-5 жыл бұрын көбінде мынау нақты бір кәсіпкерлер өзінің ғана проблемасын, өз мүддесін ғана шешсе, қазір көп өтініштердің көбі мынау салық деңгейде, мысалы үшін жалпы кәсіпкерлікке қатысты алаңдаушылықтарын білдіретін, мысалы үшін қазіргі өтініштердің сапасы жоғарылады деп айтуға болады. Жақсы. Ал жас кәсіпкерлікті дамыту мақсатында қандай шаралар қолданыласыздар? Жалпы жас кәсіпкерлікке келгенде бұл өте бір жүйелі сұрақ қой. Сол себепті мысалы үшін биыл жастар жылы аясында да мысалы елбасының тапсырмасымен де биыл мысалы үшін 100 мың адамды кемінде кәсіпкерлікке тарту бойынша бізге үкіметпен қатар атамекенге үлкен бір жүктеме, үлкен бір тапсырма берілді. Енді біз оны қазір атқарып жатырмыз. Оны бір енді бір ұтымды жер деп айтамыз ғой. Бұл жерде бір ұтымды жер ол тек қана кәсіпкер ісін бастауға ниетті адамдармен ғана жұмыс жасамаймыз. Одан бөлек мысалы үшін сыныптан бастап, мектептен бастап
жұмыс жасап отырмыз. Қазір мысал үшін биылғы қыркүйек айынан бастап, но 10-11 сынып оқушыларына элективті курс ол пән кәсіпкерлік негіздерін оқыту. Яғни біз қазір мысал үшін ересек адамдарды оқытсақ, оларда көбіне мына қаржылық сауаттылық, мысал үшін бизнеске қатысты сауаттылығы енді төмен болуы мүмкін, орташа болуы мүмкін. Сол себепті оны алдын алу үшін мысал үшін озық Еуропа елдерінде, мысал үшін Британияда, Англияда, басқа да еуропалық елдерде бұл жерде кәсіпкерлік негіздерін балабақшадан бірінші бастауыш класстардан оқыту. Сол себепті біз мысал үшін биыл 100,000 адам оқытамыз. Оның ішінде мысал үшін біз жас кәсіпкерлік жоба аясында қазір 40,000 адамға тарта кәсіпкерлікке оқытамыз. Оларда тек қана мына кәсіпкерлік негіздерін оқытамыз. Оларға мысал үшін қаржы ұйымдармен бірлесіп 6% жеделдетілген несие береміз. Одан бөлек қазір қосымша мына президент тапсырмасымен қосымша гранттарға да қыруар қаржы беріліп отыр. Қазір мысал үшін 17 миллиардқа тарта, но бұл 100 айлық есептік көрсеткіш, 200 айлық есептік көрсеткішпен қайтарымсыз гранттар да беріледі. Мысал үшін бұның бәрі кәсіпкерліктің ынтасын оятып, әрі қарай соған бір мотивация беру. Дамыту. Ауыл аймақтарда кәсіпкерлік жалпы қалай дамыған? Жалпы біз егерде мынау атамекен қаржылай емес оператор болып табылады ғой, біз 2017 жылдан бастап еңбек деген үлкен бағдарлама аясында біз мынау жыл сайын жұмыссыз бен өзін жұмыспен қамтыған адамдарды мынау кәсіпкерлікке жұмылдырып жатырмыз. Оларды жаңа айтқан тетіктер оқыту, қаржыландыру және сүйемелдеу, яғни тек қана оқытып қаржы ғана бермей, оны әрі қарай аяққа тұрып кетуге барынша жағдай жасап консультация беру мысал үшін. Сол сияқты бұл жобада біз бір байқағанымыз ауылдық мына аудандарда өңірлерде кәсіпкерлікке деген ынтасы жоғары. Себебі оған мысал үшін ол еңбек бағдарламасын алатын болсақ, егер де жыл сайын былтыр мысал үшін 14,000 кредит еңбек бағдарламасы аясында 14,000 кредит берілсе, оның 11-12 мыңы ауылдарға берілді. Және қарап отырсыз ғой, мысал үшін қазір жалпы елімізде сондай бір тренд ауылдық кәсіпкерлік дамытуға көбінше жағдай жасалып отыр. Ал әйел адамдардың кәсіпкердегі белсенділігі қандай? Бұл кәсіпкерлікті дамыту бойынша бізде мысал үшін кеңес бар. Әйел кәсіпкерін дамыту бойынша барлық өңірлерде бізде атамекен жанында сондай арнайы кеңес бар. Одан бөлек мысал үшін қазір жас кәсіпкер бағдарламасы аясында тек қана жастар ғана қамтылып жатқан жоқ, 18-29 жас аралығында. Одан бөлек көпбалалы отбасыларды қамтып жатырмыз. Сол себепті оларға қосымша егер де басқа таптарға гранттың көлемі мысал үшін 250 мың теңге болса, оны көпбалалы отбасылар мен жастарға оны мөлшері екі есе көп. Сол үшін жалпы әйел кәсіпкерін дамытуға да біз мысал үшін қазір біздің бизнес тренерлеріміз арнайы көпбалалы аналарға арналған мысал үшін бір бизнес жоспарларды жасап жатыр. Мысал үшін баланы қарап кәсіпкерлікпен айналысатын сондай бір қарапайым жобалар да бізде бар. Оны да біз жүзеге асырамыз. Соңғы сұрағым. Былтырдан бастап атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мемлекеттік бағдарламалар аясында экспорттаушыларды қолдау көрсету туралы келісімге қол қойылды, иә? Бұл жайында айтып өтсеңіз. Жалпы бізде кәсіпкерлік көбінде мынау қазақстандық өнімдер шетелге шығу үшін бұл тек қана мынау тауардың сапасына ғана байланысты емес, бұл жерде көбінде мынау маркетингке байланысты. Сол себепті біздің мынау атамекен біз осы мемлекеттің тапсырма алдық. Сол үшін біз мынау кәсіпкерлерді тек қана мынау тауарды мысал үшін бренд жасау, оны шетелде мысал үшін жарнамалық әдістермен өткізу, сол сияқты мынау халықаралық нелерге көрмелерге қатысу, сол тараптан бізде еншілес компания бар, сыртқы сауда палатасы. Сол сыртқы сауда палатаға біздің мысал үшін астанадағы кеңсесіне хабарлап, мысал үшін бұған қатысайын дейтін кәсіпкерлер біздің мысал үшін өтініш білдіріп, әрі қарай біз оны халықаралық аренада шығаратын мемлекеттік берілген тапсырмасын біз орындап, оларды барынша жағдай жасай аламыз. Рахмет. Бауыржан мырза, студиямызға келіп тұшымды ойыңызбен бөліскеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Естеріңізге сала кетейін, студияда болған атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы жаппай кәсіпкерлік және микроқаржыландыру департаментінің директоры Оразғалиев Бауыржан. Келесі кездескенше.